Кедейленіп бара жатқан халықтың әлеуметтік жағдайын қалай жақсарталамыз? Неге қағаз жүзінде елдің табысы өсіп жатыр, ал іс жүзінде көбі күнін әрең көріп жүр? Билік елдің әлеуетін жақсарту үшін ең әуелі не істеу керек? Осы сұрақтарды мәдениет танушы ғалым Ақтолқын Құлсариевамен талқылап көрсек. Қайырлы кеш, Ақтолқын ханым. Қазір елімізде 1 миллионға жуық кедей азамат бар деп, кедейшілікті үйге көретін табыспен есептейді. Ал әлеумет тануда кедейшілікті қалай қарастырады, кедей деп кімдерді айтады? Енді кедей деп жаңа өзіңіз айтып отырғандай, табысы ең төменгі күнкөріс деңгейінен де аз алатын азаматтарды айтады дедік. Бұл бір жақты анықтама. Кедейлік деңгейін тек кіріс арқылы ғана емес, алатын ақша арқылы ғана емес, сонымен бірге ол адамдардың білім алуға, денсаулығын сақтауға, өзінің бос уақытын жақсы өткізуге, өзінің баспанасының болу-болмауына байланысты да қарастыру керек сияқты меніңше. Сіздің ойыңызша, кедейшіліктен шығу жолы қандай? Үкімет қай бағытқа назар аудару керек? Дүниежүзілік банктің талдауында біздің елдегі кедейлердің арасындағы ең көп кездесетін санат бұл көпбалалы отбасылар. Олай болатын болса, халық саны бізде аз, білесіздер, бізге демографиялық дүмпу қажет, баланың туының өсуі қажет. Бірақ олардың барлығын біз кедейшіліктің құрсауына қалдырмас үшін, меніңше ең басты назарды көпбалалы аналарға аудару керек сияқты, көпбалалы отбасыларға аудару керек сияқты. Сол Дүниежүзілік банктің талдауына қарағанда әлеуметтік төлемдердің сол баланың туында берілетін, баланың күтіміне байланысты берілетін әлеуметтік төлемдердің сомасының артуы, оның түрлерінің көбеюі меніңше мәселеге оң бір өзгерістер енгізер еді деп ойлаймын. Екіншіден, менің толық сенімен айта алатын дүнием, бұл білім беру саласында инклюзивтілік принципін ұстануымыз керек. Яғни күнкөрісіне, жасына, нәсіліне, түріне, түсіне қарамай, яғни білім берудің тек қана орта білім емес, сонымен бірге жоғары білім беру, қосымша білім беру, арнайы кәсіби білімді алуға мүмкіншілігін көбейту кедейліктің алдын алуға үлкен әсер етеді. Жақсы уақыт тауып пікір білдіргеніңізге рахмет.